18-ci Nauruz ұлттық киімді ұлықтау күні. Мерекеге орай 3-ші мегаполисімізде жас дизайнерлердің көрмесі өтті. Шараның басты мақсаты ұлттық киімді ұлықтау және жергілікті дизайнерлердің кәсіби ортасын қалыптастыру болып отыр. Аталмыш шара қалалық мәдениет тілдерді дамыту және архивтер басқармасының қолдауымен жүзеге асты. Онда 14 дизайнердің жұмысы көрермен назарына ұсынылды. Халық мұрасымен бүгінгі киім үлгілерінің арасын жалғаған игі шараға келген қонақтар ұлттық құндылықты дәріптеудің маңызына тоқталды. Енді біз Қазақстан Республикасындағы бірақ қана Шымкент қалалық өзбек драма театры біз ұжымымызбен бірге осы қазақи ұлттық киіммен бірге келіп отырмыз. Негізі өте қуанышты мынау бәрін көңіл күй көтеріңге неде негізі осы біз Қазақстанда тұрғаннан кейін осы жерде туылғанбыз ғой. Біз өзбек боламыз ба, орыс боламыз ба, ол ұлтқа қарау жоқ. Себебі қазақтың салт-дәстүрі негізі өзі өзбек қазақ бір туған біздің тамырымызда бір қанымызда бір дінімізде бір салт-дәстүрімізде бір тойымызда бір бәрі бір ғой. Сол үшін біз енді мынау Қазақи ұлттық киімді киіп, осы жерде қатысқанымыздың өзіне қуаныштымыз. Бүгінгі шарада біз мәдениет мекемелерінің барлығы қатысып отыр. Біз қатысқанда қандай, біз өзіміздің мекемемізмен, өзбек театрының ұжымымен бірге келіп, осы жерде қандай бұл тек қана бір адамның іс-шарасы емес қой, бұл қаланың деңгейде өтіп жатқан іс-шара. Негізі республика деңгейінде біздің Шымкент қаламыздың қандай ұлттық киімге болған ықыласы соның бәрін көрсетуіміз керек қой. Оған да біз өзіміздің үлесімізді қосуымыз керек. Сол үшін біз енді үлес қосқаны келдік. Шараның мақсаты киім кию үлгісін заманауи жаңғырту және осы бағытта жұмыс атқарып жатқан ұлттық киім дизайнерлерінің туындыларын халық арасында кеңінен насихаттау болды. Қатысушылар үш номинация бойынша дефиле көрсетті. Олар балалар мен жасөспірімдер киім үлгісі, күнделікті және жұмыс киім үлгісі. Биылғы жылы елімізде президентіміздің бастамасымен Наурыз мерекесін ерекше форматта атап өту жоспарланып, қазір тойланып жатқаны баршамызға мәлім. Соның бір айғағы бүгінгі күні біздің көрме орталығында өтіп жатқан ұлттық киім күні. Ұлттық киім күніне біз бүгін өзіміздің осы өңіріміздегі жергілікті дизайнерлердің атқарып жатқан жұмыстарын, яғни ол дегеніміз ол кісілердің жаңағы жасап жатқан құнды мына ұлттық нақышты бейнелеп салып жатқан дүниелерін өмірге әкеліп жасап жатқан туындыларын халыққа киімдерін көрсетіп жатырмыз. Жалпы бізде дизайнерлер өте көп. Біз мына өзіміздің орталықтың ұйымдастыруымен Жібек жолы айшықтары деген іс-шарамызды жылман жыл өткіземіз. Ол алдыңғы жаңағы мамыр айында жоспарымызда бар. Біз бұл іс-шараға қазір 15-ке жуық осы дизайнерлерімізді тарттық осы іс-шараны өткізу үшін. Ұлттық нақыштағы ою-өрнек пен әшекей бұйымдарды жаңаша түлетіп қолданған сәнгерлердің өнер туындылары көрермен көзайымына айналды. Сәнгер мамандар кәсіби шығармашылықтарын әрі қарай шыңдауы мен тәжірибе алмасу үшін осындай байқаулардың ерекше екендігін айтады. Бүгінгі іс-шараға біз 5 киім үлгісін алып келдік. Және де біз мектепте өзіміздің мектеп 137-ші мектепке мектеп формасы етіп тіккен киімдерім бар. Осы киімдер қазіргі ұлттық киімді насихаттау мақсатында тігіліп жатқан оқушыларға күнделікті киюге арналған ұлттық нақышта етіп осы киімдерді тігіп шығардық. Және де осы саламен айналысып жатқанымызға 5 жылдай болды. Ендігіде шетелге шығу ойымызда бар. Әлі осы жұмыс жасаудамыз. Бүгінгі іс-шараға қатысқанымызға өте қуаныштымыз. Қазақстан ішінде байқауларға қатысамыз. Осы жерде бізде ұйымдастырылып жатқан іс-шаралардан күзгі ханшайым атты сол сияқты нелерден жүлделеріміз бар. Қазіргі таңда біз Жансұлу Принцесс бренд ретінде танылып жатқан жайымыз бар. Мен бұл Жансұлу Принцесс брендінің артынан шығып жатырмын, өйткені мен анам осы брендті шығарды. Және де мен осы брендтің моделі болып шығамын. Және де мен кішкентайымнан бастап модельге қызыққанмын. Өскенде модель болғым келеді. Мен бұл көрініске мен қазақи киім кидім. Маған қазақи киім ұнайды.
Қазақша киімде мен осындай шапан кидім, және де ішінде көйлегі бар. Тақиямыз, шашпауымыз, сырғамыз. Және де сіздерге айта кетейін, бұл шашпауды не үшін тағатын? Қазақта шашпауды арқасынан, мынау шашпау қазақтың бұрынғы шашпаулары ауыр болған. Ауыр болған кезде арқасының андай, арқасы асан кісі тіке тұратын болған. Және де шашпау бір анау, мысалы, бір адамдар киіз үйде отырған кезде, бұл шашпау сыңғырлаған дауысынан ол киіз үйдегі еркектер, адамдар қыздың келе жатқанын білген. Жалпы мен анамның жұмысын, брендін әлемге танысқым келеді. Қатысушылардың ұлттық қазынаны дәріптеген сән шеруі жоғары бағаланып, көпшіліктің қолдауына ие болды. Шара соңында барлық қатысушыларға алғыс хаттар табысталды. Бағдат Базарбай, Ақжол Рахманқұлов, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.